Көпшіліктің миын қатырып келе жатқан бір мәселе, баланың аяғына байланған жіпті алдынан не артынан кесу. Бұл туралы екі жақты пікір бар. Біріншісі, баланың жолы ашылсын деп алдынан кессе, келесісі оған қарама қайшы тұсауы алдынан кесілген баланың алдында кедергі көп болады. Баланың жолы қиылып кетеді деген сеніммен тұсауды артынан кесу. Екіншісі кейінгі кезде жиі қолданылып жүр. Халықты жаңылыстырып жүрген осынау жұмбақ жоралғының сыры мынада. Баланың тұсауын қарт кісі кесетін болса, арт жағынан кеседі. Ол бала артында қалып мен көргендей ұзақ өмір сүрсін деген ниеттен туған. Ал орта жастағы адам баланың тұсауын жанынан, жас адам өзімен бірге өсіп жетілсін деген тілекпен алдынан кеседі. Осы жерде айта кететін тағы бір мәселе, баланың тұсауын кесетін құрылғы туралы. Қазір тұсауды қайшымен кесіп жүр. Көпті көрген көнегөз әжелеріміздің айтуынша, тұсауды қайшы сияқты 200-ді құралмен кесу дұрыс емес. Егер баланың тұсауы қайшымен кесілсе, оның өмірі де қайшыланып қалады. Қиындыққа, кедергіге толы болады деген сенім бар. Сондықтан тұсауды өткір пышақпен кескен дұрыс. Баланың тұсауын көк шөппен, малдың тоғы шегімен, ала жіппен кеседі. Ала жіппен кесерде өзгенің ала жібін аттамасын, яғни біреудің дүниесіне көз тікпесін, қолын сұқпасын деп ырымдайды. Тоғы шекті байлағанда бай болсын, дәулетті болсын деп тілек тілейді. Сондай-ақ бала шөптей қаулап өссін, шөп сияқты көгеріп, көбейіп, көктесін, ұрпақты болсын деп ырымдап, тұсауын көк шөппен кеседі. Қазір ала жіппен жиі кесіледі. Бір қызығы, қазақ халқы баланың тұсауын жайбасар, сүріншек адамдарға кестірмейді екен. Баланың тұсауын жиналған көпшілік арасынан шаруаға икемді, елгезек, қимылы ширақ, іскейіпті қасиеттерімен көзге түсетін қағылез, пысық адам таңдалып алынып, соған кестіреді. Тұсауы кесілген соң жіптің қалғанын тойға жиылған қауым, біздің үйде де осындай той болсын деген ниетпен бөлісіп алады. Бұл жіпті балам оттай лауласын деген ниетпен жағып жіберетіндер де бар. Қазақылығын бұзып жүрген тағы бір рәсім. Баланың болашағын болжау. Яғни тұсауын кесерде баланың алдына кітап, ақша, музыкалық аспап қойып қайсысын таңдаса болашағы сол затпен байланысты болады деп жорамалдайды. Кітапты алса оқымысты ғалым болады, ақшаны таңдаса ақшалы азамат атанады, музыкалық аспапты таңдаса өнер әлемінде аты әйгілі болады деп ырымдайды. Бұл корей халқынан енген рәсім. Олардың дәстүрі бойынша бала бір жасқа толғанда торқалы той жасап аталған таңдауды жасатады екен. Бүгінгі күні қай тойға барсақ та, осындай кірме салттарға куә болып жүрміз, мәселен қалыңдықтың гүл лақтыруы, қалыңдықтың туфлиін ұрлау. Тұсау кесерде баланың бесік тойында бесікті алып қашу, секілді салттар бар. Ал бұл төл дәстүрімізден қаншалықты алыс екенін көзі ашық тыңдарман білсе керек.